Қайырлы күн, құрметті көрермендер, эфирге сәті түскен сұхбат хабары. Ойы өрнектің шексіздігін біз білеміз бе, оны қалай оқу керек, жалпы қазақ оюының сыры неде деген сұрақтарға біз бүгінгі хабарымызда жауап іздеп көреміз. Ал бүгінгі студиямыздың қонағы белгілі этнограф, Қазақстан Республикасының мәдениет саласының үздігі Бұлбұл Кәпқызы. Студияға қош келдіңіз. Жоғарыда айтып өткенімізде ол ой өрнектің өзі тұнып тұрған тек әдемілік үшін ғана пайдаланатын дүние емес, ол бір тұнып тұрған философия екендігін біз жақсы білеміз. Ұлының қазасын қаһарлы ханға естіртетін кезде бір кездерде аңыз бойынша сырмақтың бетіне оюлап отырып қазаны естірген халықпыз ғой. Сонда бұның түп төркінде қаншама дүние жатыр. Бірақ біз бүгінгі күнде неге ою өрнектің түп мағынасын тек бұны әдемілік әсемдік құралы ретінде біліп жүрміз деген сұрақ туындайды. Нені үзіп алды? Қай жерден кемшін түсіп кетті? Сұрағыңыз орынды. Жалпы бұл біз тереңнен бастап бұны ұрпақтың санасына сіңіруіміз керек. Мысалы, сіз қарасаңыз, ою деген, ою өрнек деген екеуі қосарланып айтылатын сөз. Бірақ екеуі екі түрлі нәрсе, иә? Бірақ екеуінің екі түрлілігі былай. Ою өрнек деген жалпы ол бізге жеткен латынның орнамент деген сөзінен, ол әсемдеу, сәндеу, әрлеу деген сөз қазақша аударатын болса, осы сөзден құралып барып біз ою өрнек деген біздің өмірімізге қалыптасып кеткен дүние. Бұл жерде ою өрнектің айырмашылығы деген екеуінің мақсаты біреу. Ой өрнек жалпы өзі жеке туынды болып тұра алмайды. Мақсаты біреу дегенде ою деген бір нәрсені бір үлгі салып болама, сызып болама, ойып, қиып алып, оны қайтып екінші бір дүниемен жапсырып, немесе қиюластырып, ойластырып, жасаған дүниені ою деп айтады. Ал өрнек дегеніміз қандай бір дүниенің бетіне бедерлеп, күйдіріп, сызып, сырлап, кестелеп жасаған дүниені өрнек дейміз. Соның екеуінің мақсаты біреу ақ болғандықтан, екеуі қосарланып, ою өрнек деген сөзбен бізге қалып кетті үлгі болып. Ал енді бұл ою өрнектің ішінде бізге енді ішінде көпке бөлінеді. Бұның бағыттары бар, мақсаттары бар. Мысалы, ең көп халықтың ішінде тараған дүние ой өрнектің тұрмыстық қажеттілікке арналған оюлар. Ол тұрмыстық қажеттіліктегі ою дегеніміз оның ішінде киіз үйдің барлық әбзелі кіреді. Жаңағы кебеже, сандық, алаша, түскиіз, түскесте, сырмақ, текемет, адамдардың, әйелдердің, ерлердің киетін киім кешегі, жаңағы тағынатын әсемдік моншағы. Барлығы сол тұрмыстық қажеттілік заттарға кіреді. Мысалы, аттың әбзелдері, бүкілі бізде қазақта жалпы ою өрнек салынбайтын дүние жоқ. Осының барлығы соған кіреді. Бірінші, екінші ою өрнекті былай бөледі. Архитектуралық өрнектер, ой өрнектер деген бөлінеді. Ол архитектуралық ой өрнекке мысалы жаңағы мавзолейлер бар, мына өзіміздің Арыстанбап Әл-Фараби Ясауи кесенесі бар, кесенелер бар, қайтып арыстандар бар, сондай қалалар бар мысалы. Ол қалаларға мысалы Құлан қаласы, мына Тараз қаласы, көне Тараз, ал енді жаңғы мавзолейлерге жаңғы Айша бибі, Қарақан, енді көптеген біздің бабаларымыздың нелері бар ғой, енді кейбіреу менің есіме түспей жатыр. Мавзолейлерімізге жаңағы сол Арыстанбап бабамыз, жаңағы Ахмет Ясауидің кесенесі осылар кіреді. Ал бұларға салған оюлар болғанда көбінде тіке сызықты андай парсының оюлары көп салынған. Неге десе, ол кезде ондай бізге дін таратушы парсылар келіп, біздің сол кесенелеріміздің барлығын парсылар тұрғызған. Сондықтан ол ою өрнек қазір бүгінгі таңда бізге қолдан саясы кең таммаған. Неге десе, ол парсының оюы. Ал екінші, ал үшінші оюды былай айтамыз біз. Өзің оюды бейнелеу ретінде сен адамға ойыңды жеткізу. Ол деген оған не жатады десең, мысалы, жігіт қызға сөз салған кезде мына білезікке салған ою басының бос па, жоқ екендігін білдіретін оюлар болған екен. Мысалы, менің мына қолымда тұрған құдағи жүзігі, бұл құдағи жүзікте жаңағы жігіт қыздың анасы жігіттің анасына ризашылығын білдіреді. Неге десе, бұл құдағи жүзікті қызы бір жыл тұрмыста болып, жаңағы бір баласын туып, жаңағы кимеше киетін статусқа жеткен кезде, сол кезде мына жерде бұның мына бауырында мынандай екеу. Неге десе, екі елді, екі рул елді бір шаңырақтың астына қосып ұстадың, менің қызымды өзіңнің балаңдай бауырыңа басып, былай жаңа өмірге қадам бастырғаныңызға құдағи сізге рахмет деген өзінің ризашылығын білдіретін оюды соған салады көбінде. Ал одан кейінгі енді бір үшінші дүние дегенде бізде қазақта жалпы мына
дәстүрлі көп ұғымдар бар. Мысалы, біз сенім, наным қабайланысты, мына тұмарша дейді, жаңғы найзай көкі дейді, сондай ойлар болған. Ал одан кейінгі бір ойлар мына төрткіл дүниенің танымдығына байланысты ойлар болған. Ол төрткіл дүниенің танымдығына байланысты ойларға, мысалы, чарш ойу деген кіреді. Жаңғы дүниенің төрт бұрышы. Осы кіреді. Ал одан кейін еркіндікке бағытталған ойлар болады. Ол деген, мысалы, көгершіннің белгісі, жаңағы құстың, құстың қанаты, сондай ойлар болады. Ал одан кейінгі бір айтатын ойлар, жалпы мына ою ылғи жақсылыққа бағышталады. Мысалы, өсейік, өнейік, көгерейік, көктейік деген мағынада. Көбінде сол оюдың ең төп нұсқасы мүйіз оюлардан басталады. Енді тағы мына жерде тағы қоса кететін ою бар. Ол жаңағы неге байланысты оюлар? Адамдар халықтың отырықты жеріне байланысты шұғылданған сол тұрмыс тіршілігіне байланысты оюлар бар. Ол мысалы мал шаруашылығына байланысты оюлар, жаңағы егіншілікпен шұғылданған адамдар егіншілікке байланысты сондай оюлар бар. Осындай бағытта оюлар бізде көп. Біздің көрермендерімізге айтарымыз, хабарымыз тікелей эфирде, егер студия спикеріне арналған сауалдарыңыз болса, осы бастан 22-11-55 байланыс нөміріне қоңырау шалуларыңызға толық мүмкіндіктеріңіз бар. Хабарласқан көрерменіміз бар екен, сауалын тыңдайық. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Тыңдап отырмыз, сізді айта беріңіз. Менің сұрағым, осы жақында ініме Атыраудан 200 мың теңгеге қазақша оюы бар шапан тіктірген болатынбыз. Сөйтсек шапанға әйел адамға салынатын ою салып қойған екен. Енді біз қандай оюдың қай жерде қалай қолданылатынын қалай біле аламыз, бұл туралы айтып берсеңіз. Ер адамға арналған шапан тіктірген Атырау қаласына, бірақ ол ер адамның шапанына әйел адамға салынатын ою өрнек салынып қойыпты. Бірінші оны қалай білген екен? Әйел адамға мекен, ер адамға мекен, өзі білмей тұрған адам оны қалай анықтады, бірінші айтады. Сатып алып тұр. Е, сатып алды, бірақ оны сатып алғаннан бұрын көреді ғой, көріп алады ғой. Бірақ бұл жерде менің айтқым келетіні, ең бірінші жалпы мынау, біз көп нәрсені тұжырымдап айтуға келмейді, ою тұрғыда. Бізде қазір айтып жатады ғой, ою деген, ой бәленбай саны бар деп. Оюда сан жоқ. Бұл шексіз. Мысалы, 2001 жылы қазақ оюларының энциклопедиясы шықты, сол тұста айтты, қазақтың 200-ге жуық ою өрнегі бар деп. Бірақ мынадай сұрақ туындайды, сіздің өзіңізде этнограф, қолөнер шебер болғандықтан өзіңіздің де ойлап тапқан оюларыңыз бар ма? Бұл энциклопедияға еніп тұрған жоқ па деген сұрақ туындайды. Сондықтан шектеу жасауға болмайды. Мен ешқандай бір нәрседен мен қарап, тек қана не идея алам, бағыт алам. Жаңен кісінің сұрағын алдымен жауап беріп кетейін. Содан кейін мына көбінде қазақта әйел адамның киіміне гүлді, жапырақты, нәзік оюлар салынады. Мына қазір былай істеп жүр ғой. Мына менің бір ұнатпайтын нәрсем, мына жібекке кигізбасты дейді де, айпарадай ана текеметке салатын оюлар, сырмаққа салатын оюларды салып алады да, үстіне бір кигіз киіп алған құсап жүреді әйелдер. Қазір нағыз трендтегі киімдер болады. Тренд болғанмен ол кигіз киіп алып жүр ғой, енді ол кімге, ол ұят нәрсе бірінші. Екінші бір айтқым келетін нәрсе, принтімен ою басып жатыр. Осы да дұрыс емес. Сондықтан жаңағы әйел адамдарға жалпы мына үстіге салған киімге салған ою өте нәзік. Гүлді, жапырақты әйел адамға. А қыз балаларға салған ою көбінде еркіндікті мегзейтін, және құс тұмсық, құс қанат оюларды салса негізі дұрыс. Ол солай болуға тиісті деп мен тұжырымдап айтпаймын. Бірақ ер адамның шапанында сіз айтып отырған гүл түстес дүниелер тұрса. Енді былай да, сен ер адамның шапанына гүлді, жапырақты ою салып қойған, ол енді әрине ол адамға ерсі көрінеді ғой. Ер адам деген, ер адамның киіміне салынған ою қайраттылықты, кішкене мына мүйіз оюлар, айбындылықты, жаңағы тау, шетіне былай ерек тау, ол деген ана алар асуы көп болсын, биік шыңдарды бағындырсын деген мағынада. Сондай әдемі оюлар, сондай мағынада ою салса, ол негізі өзіне жарасып тұрады. Оны айтпесе, мынау қайткен күнде әйелге, мынау қайткен күнде еркекке деп айтып тастау да қиын. Өйткені ол ою деген сол жасап отырған өнер иесінің қиялынан туады. Біз деген мынау ою қайткен күнде кейбір адамдар бар, мынау оюды алып мынаған көшіріп салатын. А мен өз басым олай емеспін. Мен өз басым бірінші салғалы отырған, жасағалы отырған дүниемнің объемына қараймын. Соған оның қай жеріне ою салу керек, қай жеріне салмау керек. Кейін болса да мен бәр жеріне былай алаба жақ ою салып тастағанды ұнатпаймын. Әр дүниенің өзінің орны бар. Содан кейін ол салған оюың үйлесімін тауып тұру керек, ер адамға, жаңағы кісі айтып жатыр ғой, ер адамға жарасып тұру керек, әйел адамдікі әйел адамға жарасып тұру керек, де өте нәзік, өте адамға енді бір сондай бір
жылуулук сыйлайтындай бир адам болу керек. Ол киши өзү кисе де бир рахаттан кийетинде ой болу керек. Көрүнгөн андай текеметтин, сырмактын, килемнин ойларын салып тастап, аны адамга сен кийдеу тагы да ыңгайсыз. Бубу кап кызы, сиздин басыңыздагы дүйнө хасаба деп аталат, э? Биз казыр түрктүн сериалдарын өтө көп көрөбүз го. Сол сериалдарда да осы түрктөрдүн де бас кийимине катты уксайт экен. Ягъни, бирок муну казак халкы. Энди биз билебиз, сәукелин кай уакта кийетинин, басқа бас киімдерді қай уақытта киетін, бір хасабаны қандай әйел, қандай жаста кию керек деген сұрақ туындайды. Жалпы енді мына қазақта бас киім өте көп болған. Біз енді өкінішке орай кезінде мына енді совет үкіметінің заманында киімді жоғалтып алғанбыз ғой. Содан ол жерде былай тек қана ана Бибігүл Төлегенова ана сол кезде ғана айтатын апаларымыз енді атын ұмытып қалдым. Сол кісілердің ақ көйлек қара мешпет киіп басына үкілі бөрік кигенін ғана біз қазақ киімінде ойлап қалдық. Бір өкінішке орай сондай нәрсе. Негізі қазақта өте көп болған, қазақтың мәдениеті, қазақтың тұрмыс тіршілігінде қазақша киімге жететін киім болмаған. Бірақ бұл жерде тағы бір айта кететін нәрсе, мына башқұрт, мына қырғыз, өзбек, жаңағы түрік, түріктес елдердің киімдерінде көп ұқсастық бар. Менің басымдағы бұл қасаба деп аталады. Қарап тұрсаңыздар, бұл қасаба деген міне арт жағы мына әйел адамның желкесін жауып тұрады. Сонан кейін мынандай шашақпен нәрленеді. Неге шашақпен нәрленген десе, бұл әйел адам деген жалпы өсіп өну керек. Шашақ деген өсудің, өнудің, көбеюдің белгісі. Сондықтан ол жалпы әйел адамның киіміне шашақ көп төгіледі. Және оны түюге болмайды, е, шашақ. Жоқ, бұл төкпе шашақ. Шашақтың өзі түйме шашақ, төкпе шашақ дейді. Жоқ, түюге болмайды деп, тағы айтуға болмайды. Неге десеңіз, қазақта жадағай деген киім бар. Жадағайдың екі жақ жанына түйме шашақ. Ол жерде шашақтың түйгенінің өзінде бақыт үйін деп айтатын түйін бар. Ол жерде жай ғана бүйтіп түйіншектеп тастамай, түйіншектеп тастау деген ол сен жолыңды түйіп тастадың дейді. Сондықтан ол ана жердегі түйгеннің өзі мына бауырластықты білдіретін, былай бауырмалдықты білдіретін, бір бірімен қолтықтасып былай айқасып келетін бақ түйін. Ол деген сол бағың осыған түйіліп енді сенің басқаға кетіп қалмасын деген мағынада міне екі көкірегіне былай үш сала. Қайткенде бұл қазақта жалпы мына санның өзін үш салаға, үш сала, бес сала, жеті сала андай тақ қолданған ғой. Сонда үш саладан екі жағында алты шашақ мен жерінде сол бақ түйіммен түйіліп әрленеді. Оны да ол бәленді сөйтіп тастайды деп айту өте қиын. Егер мен жоқ, ол сондай болмайды деп айтсам, мен екінші жерде бір кітап оқысам, бір нәрсе көрсем, мен оны көремін де, мен ойланып қалам. Мынаны бүйтіп түйіндеп тастауға болмайды екен ғой. Мынаны да тағы зерттеу керек екен ғой. Сондықтан ешбір нәрсеге тұжырым жасау біз үшін ерте. Ерте емес, жалпы жасамау керек деген мен өзім сондай негізі. Өңірше. Біз көбіне бұндай күміс бұйымдарды өңіршесіз тағамыз. Бірақ сәл мойнымызды қиып ауыртыңқырап тастайды. Мен сізге айтайын, бұл өңіршенің арғы тарихын айтайын. Жалпы мына қазақта жыртыс деген бар, өңірше деген бар. Өзіңіз қарасаңыз, 70-ден асқан, пайғамбар жасынан асып, өсіп, өніп, балалы, шағалы боп өмірден қайтқан адамның зиратының басында жыртыс жылтады. Ал содан кейін мына жыртыс жыртама, жыртысты қыз ұзатқанда жыртады. Ал бірақ ондай жерде өңірше деп айтады. Өңірше жыртады. Бірақ ол жыртқан мата, мынандай тілдей ғана мата, ол өте қымбат бағалы барқыттан болады. Ол кісі өте бағалы. Сондықтан оны адамдар не жасаған одан? Одан адамдар бір мына сол кісінің жасын берсін. Соксының байын, байым, бағын берсін, бағ дәулетін берсін деп, мысалы осындай қыздарына өңірше жасап. Күмісті, яғни бұл матаға бекітіп қояды, иә? Содан енді осыны енді кеудеге, мынаны күміс тақпай-ақ, мынаны кеудеге тағуға болады. Неге десе, бұл матаның өзі киелі болып тұр ғой ана жерде. Енді оған әдемі өрнек салып қойғанда, ол бір сәндік киімнің бір түрі болып тұр. Ал енді оған мына күміс салатын себеп, мына күміс деген нәрсе ауыр. Енді ерте кезде бүкіл адам осы күмісті бүйтіп қолданды деп айтпаймыз ғой. Қазір біреудің қолы жетеді, біреудің қолы жетпейді. Бұл енді бағалы дүние екенін білесіз. Сондықтан бұл күмісті жаңағы мойынға салып жүргенде мойында мына темірі қиып кетеді. Ауыр үнемі. Сондықтан мынандай осы жаңағы өңіршеге тігіп қойып, бір жағы жоғалмайды, мойныңнан түсіп қалмайды. Екінші бәрі рөлі бар бұның. Екінші мойның қиып кетпейді, мына өңіршенің жібі бар, бүйтіп байлап қоясың. Сондай әсемдік рөлдері бар. Сондықтан біздің киіміміздің бір несіне кірген дүние бұл. Сіздің үстіңіздегі белдемше, иә?
Белдемше туралы да биз өте аз билебиз. Белдемше туралы не себепті? Белдемше деген бұл сіз қараңыз, бұл қыз баланың киімі емес. Бұл белдемшені жалпы әйел болғаннан кейін, бір бала туғаннан кейін әйелдің сегіз көзінен суық тимесін деп белдемшенің белі деген мынандай енді кемінде бір 10 см, 15 см дей жалпақ болады. Мына жерде сонғыла деймін, сол жалпақтығының ішіне, матаның ішіне түйе жүнін күбеді, күбіп, оны сырып, мына әйел адамның белін тартқанға. Жалпы бізде қазір өзіңіз қарап отсаңыз, босанғаннан кейін әйелдердің іші деген мынандай болып шығып кетеді. Ертегіде ондай іш болмаған әйелде. Неге? Әйелдер босанғаннан кейін ішін салақтатып қоя бересілады. Ол кезде мына оның өз тәрбие. Сен ішіңді бос қойма. Бір жағы оның денсаулығына пайдалы. Эстетика екінші жағы. Тартып тұрады. Е, содан кейін жылулық, сегіз көзінен суық тимейді деп, оның етегі мынандай. Белдемшенің екі түрі бар. Біреуі мына арт жағынан келе. Біздің әжелеріміз көйлектің сыртынан бітіп лесап, арт жағын жауып отырады, бітіп қандай бір нәрсеге отырғанда орындықтың астынан сыз өтпейді, құйрығын жауып тұрады, сиыр сауғанда арт жағында тұратын. Біз деген таңғалатынбыз кезінде. Біздің апа әжеміз шалғышты арқасына тартады деп ойлайтынбыз да, сиыр сауғанда ол кісі алдына жай жұқа шалғыш тартып алады да, арқасынан тартып алады. Сөйтсек, енді ойласам, ол деген отырғанда орындық далада отырады, сиыр сауған астынан сыз өтпейді, белінен суық өтпейді, мына арқы құйрығын бірақ жауып тұрады, көйлектің сыртынан кесілетін дүние. Қандай бір көйлектің сыртынан байлай салады бүйтіп. Сонда оның сондай қасиеті бар екен, оны енді түсініп жатырмыз. Ал одан кейін мына жас әйелдер оны мынандай бүтін матамен үстіп арт жағын жауып киген, мына жерінде түймелі алда шығып тұрады, өйткені ішінде көйлегі бар әйелдің. Сондықтан ол қандай көйлегінде сыртынан кие салады, жылулыққа тән. Ол үйге арналған дүние ме әлде той домалаққа, сәнге де арналған дүние деп айта аламыз ба? Жоқ, ол неге үйге арналмаған? Ол үйде тұрғанда әйел белінен суық өтпесін киіп отырған ғой. Бұл бірақ сән үшін, сән үшін оған әдемілеп кесте тігіп қойған. Енді оны біз, мен қазір сәндікке де кие беремін. Енді үйде мен керемет болып тарантынан киіп отырамын деп айтпаймын. Қазір енді жылулыққа қаншама дүниелер шығып кетті ғой, енді ол заманда сондай болған. Бұл қап қызы, біз мысалы бағалы терлерді қазір сол киген шапанымыздың, кәжекейіміздің мойнына, етегіне салып көрсетуге, құндызды сыртына салуға тырысамыз. Бірақ сіз бір сөзіңізде айтып қалдыңыз, құндыз негізі бұл киімнің ішкі жағында болу керек деп. Сіз қарасаңыз, біздің мына еліміздің өңір-өңірінде әртүрлі киім ерекшеліктері бар. Оңтүстікте қарасаңыз, көбінде киімнің ішіне мақта тұтады. Неге? Ол жақта мақта өседі. Әркім өзінде бар мүмкіндікті пайдаланған. Ал мына шығыс жақта, мен өзім шығыстың қызымын, шығыс жақта көбінде аң шаруашылығы бар, мал шаруашылығы бар. Жаңағы сол жақта күн суық болады, Сібір. Сондықтан теріні көп пайдаланған. Теріні сол жаңағы мұнтый дейтін, аяққа киетін, етіктің сыртынан киетін мұнтыйдан тартып шалбар, тері шалбар болған, оның да бәрін. Біздің қазақ халқы бірінші адамның денсаулығын, жылулығын, адамға денсаулыққа пайдалылығын ойласа, екінші жалпы кербез халық болғанымызда, сәулетті халық болғанымыз, сәулетті, сәнді, салтанатты жақсы көретін халық болғанымыз, барлық нәрсенің сыртын сән деп отырған, әрлеп отырған. Енді сол жағында қатты ескерген. Сондықтан жаңағы шалбар кисе оның етегін кестелеп алады, мына үстіне киген тонның да сыртын кестелеп алады деген сияқты, теріні жалпы жылулық ішіне, ішкі жағына жүнін қаратып киген. Бізде мысалы біздің бала күнімізде, енді біз көрмедік оны, біздің әжелеріміз айтып отыратын, кезінде сталиндік репрессия жылдарында біздің әкелеріміздің, әкесінің қаншама киімдерін әжелеріміздің кәмпескілімен алып кетіпті. Ол неге? Ол киім құнды болған. Жаңағы түлкінің терісі, бұлғынның терісі, құндыздың терісі, қасқырдың іш, қасқыр ішік деп. Мысалы соның барлығы бағалаң терілер болғаннан кейін ол адамдарға ол бағалы құнды дүние керек болған. Соған алып кеткен. Сол кезде оны айтады, мынандай ішіне және салған. Сыртына қасқырдың терісін қаратып, сыртына құндыздың терісін, түлкінің терісін қаратып тігіп кимеген, барлығы ішіне қарап тұрған. Жылы да болады ғой, ішіне қаратып. Жылы ғой, енді ол жылулық үшін ғана дүние ғой. Оның әйтпесе сәндігі жоқ. Ал енді ол бәрібір сен жұрындайды деп айтады. Жұрын деген сөз бар, қазақта. Мына жұрын деген жиектеу деген сөз, енді бір жағынан. Мына киімнің шеттерін, ана ішіндегі киімді енді қалтырмайды ғой, ішінде қайтып сыртына қарай қайырылып келеді. Ол жері әдіп, жұрын, енді екі үш тілмен айтылады қазақ. Жұрын дейді, әдіп дейді, жиек дейді, сөйтіп жиектеп терінің шеттері шығып тұрған, ол жиектеліп.
Энди мен жерде терінің өзін тек қана киімге тура сала салмаған, ортасында бидайық деп айтады. Ортасында тер менен ана сыртындағы мата да құнды мата ғой. Сол мата мен терінің ортасында бидайық деген матаса болған қандай бір сол кезде марлевка матадар болған, бөз болған биязы, содарды салып, одарды кәдімгі қайып отырып тіккен. Ана терге. Сонда бір жақ ол терінің сең-сең болса да, енді елтірі болса да, жыртылып кетпеуіне әсер еткен, ана бидай ұстап тұрған. Барлығын қайып деп тастайтын. Көбінде жаңағы қозының, жаңа туған қозының терісін. Бізде қайтқан күнде ішік киімді қозыны өлтірмеген қазақ. Ол өзі, мысалы, жаңа туса, қатып қалады, күн суық өліп қалады, содарды айлар бойы, жылдар бойы жинаған. Жаңағы түлкінің терісінен Bir tülkünün terisinden bir tımak çıkatın bolsa, 8 tülkünün terisinin pışpağından 32 pışpaq, 8 tülkünün terisinden 32 pışpaq çıkatın. Bir tülküde 4 sirak var. Sirakta pışpaq deyip aytar. Terisinin pışpaq, sirakın sirak deyip aytar. Sol pışpaqtan 32 pışpaqtan bir, misalı kereydin ana sal serler giretin pışpaq tımak çıkan. Al ol pışpaq tımakta jayan ısap, ol bir günde tigesilatın dünyamız, onu aylap, jıldap pışpaqtı tülkünü jinağan, odan kiyin onu saqtap oturup, İlegen, ilep, onu adamlayıp tıkkenin geyin, endi onun çetlerini ayırlayıp, susarın terisin, bulğunun terisin, kunduzun terilerin paylanan. Misalı. Sonda bizden kazak ol, ne mümkündük bar, tabiqatın ne berip duran nesbesin, özünün eşkışan ayırlar. Yani biz ұлттық киімдеріміз өте қымбат болды деп айталамыз, өткен бұлғын мысалға қазір ең қымбат терінің бірі, мысалы, собыл деп аталады, иә, ол өте қымбат тұрады. Ол құндыздан да қымбат тұрады. Оның бәрін ол кезінде біздің ата-бабамыз сатып алған жоқ қой. Оның барлығын өздері ұрып алған, соғып алған аңды, иә, өздерінің нәсібі табиғаттан алған. Е, содан кейін біздің қазақтың бір енді мен өзімнің пайымым Өзімнің жалпы ойлағанымда біздің қазақ мата өндірмеген халық. Біз мына көбінде ұлы жібек жолында сол кездерде біз өзіміздің қолда бар мүмкіндігімізбен айырбастап маталарды сатып алып отырғанбыз. Сонда біздің қазіргі мына кезіндегі ата-бабамыздың қолданған өте әдемі жаңағы масаты, барқыт, мына мақпал дейді, соның барлығы өте әдемі қымбат құнды маталар, жаккард дейміз, парша дейміз, иә. Қазір біз керісінше матаның атын ұмытып бара жатырмыз. Сол керемет әдемі маталардың барлығын кезінде Жібек жолы, ұлы Жібек жолына Перғауын, мына жаңағы Ташкент, Бұқара, Наваидің сол өткен өзіміздің міне Сарайшық қаласында біздің ұлы Жібек жолының орталығы дейді. Мысалы, Таркөне Таразда ұлы Жібектің орталығы дейміз. Сондай Жібек жол керуенінен айырбастап алып отырған маталарды. Сол кезде құнды маталар одар. Өйткені бір киген киімін қазақ жалпы құнды керемет дүниелерді пайдаланған ғой. Бірақ ол кезде енді ондай бір арзан мата шықпаған да шығар. Қазір мысалға қамзол тіккен уақытта бұрын мақпалды өте көп пайдаланатын, иә? Қира мақпал деп жатады. Қазір сол велюр деген матаға ауысып кетті ме? Велюр дегені негізі мақпалға келмейді. Сіз қараңыз, барқыт деп айтады, основасы асты таза қабы. Енді бұның мақпалдың қанша түрі бар? Е, бұның барқыт, чи барқыт, жаңағы бақмал. Түрі ұзындау болады. Е, түгі ұзыны бар, оны доғаба дейді кейбір жерде, пүліс дейді кейбір жерде. Өңір ерекшеліктері, мына матаның аталы ерекшеліктері бар. Содан көбінде, енді жақында менің бірім, өзімнің әріптесім осы киім кешек тігеді. Екеміз жалпы көп нәрсені айырбастап нетеміз. Менің мына етігімді, мына қасабадарымды сол Тілек деген, Тілек Сұлтан деген бауырым жасаған. Сол жалпы Индияға барып келген. Сонда айтады, біз деген енді творчестволық тандемі, біз екеміз бірге жасайтын дүниеміз өте бірге болғандықтан, мына көбінде осы жасайтын дүниелеріміз, осы шыққан тегі, ол матаны кезінде қайдан алды екен, сондай нәрсені сөйтіп жасаған екен, соны қайтты екен деген бірге зерттейміз да дүниені. Сол кезде сол ана Индияға барып келгенде кәдімгі Индияда маған ана видеомен звондайды ғой. Қараңызшы тәте, мына жердегі маталар біздің әгі ата-бабамыздың маталарының бұл шығу тегі Үндістанда екен ғой дейді де. Үндістаннан тараған бәрі. Соның ана Үндістандағы сақталғаны, қолөнер музейі, ол жерде тоқылғаны, тоқылған станоктар барлығын маған ананы көрсеткенде бар ғой. Енді шынын айтайын, мен де Үндістанға барғым келіп кетті.
Sonda bizim atalarımızdan barlığı sol mına özbeklerden hazır biz özbeklerdeki de aytamız ol adras da bizim əjelerimizdin misalagi köylekleri ye aulın senin irgeli çay köylegin bir mülli deydi adrasdı qazaq çay mata degen misalı sonda sonun özü bizim qazaqlar kiygen onu nege dese hazır ol nege özbektiki bolup ket tek qana özbek nege onu özüne patentlep aldı desek olar özlerin körsetti dünya yüzünü tanıttı. Özleri el ata babasının sol toqitin nesini jalap kele jatır. Özlerinin mədəniyetin, dəsturun, saltın saqtap qaldı. Sonuqtan ol özbektik boldı da bugün biz kişkene boyumuz tartıp qaldıq ala mata kiygenden. Ha bul özbektik dep kişkene bitip qaldıq. Çındığına keletin bolsa ol matanın da bizim muzeylerde turgan kiyimder, bizim ana tarixi kitaplarımızın barlığında ol bar qazaqtın kiyimi. Бул капкызы хасабадан бастадык го, етигиңизди де көрсөтүп жиберейт. Биздин операторларыбыз көрсөтсө, бул етик таза булгардан жасалган, солай ма? Аха. Кимдикти бул етикти? Бул сиз караңыз, жалпы мына етик деген биздин энди азмыздап болгон шыгар етик жасаган адамдар. Көбүндө мына етиктин үлгүсү, етиктин отаны татар. Татарлар тиккен этикти. Татар тигүү, татар шетиктүү деген өтө керемет болгон. Биздин көп мына китеп, биздин казак этигинде тек гана мына өн бою Алкей Маркулан бабамыздын китебинде бар. Мына жогору жак макпалдан кызыл, макпалга кара булгардан оюсап кане тиккен, сондай бир түрлүк аны этиги бар. Ол нагыз казак этиги. Ал энди мына оюл этиктердин көбүнө татарстандыкы деп айтат, бирок биз жалпы бул мына өнөрдө чекара жок кой. Осуну биздин калк үйрөнгөн, мисалы сол жаңы мен айтып отурган өзүмдүн әріптесім бауырым Тилек Султан маған осы етікті тігіп берген, мен арнайы заказбен тіктіргем. Бұған деген тағы да үлкен шеберлік керек, ол оны білу керек, ол етіктің өнері етікші болу деген, әгі жалықпаған жазушы ерінбеген етікші болады дейді. Етікші болу деген ең ерінбейтін адамның өнері, сондықтан ол да өте қазір сирек. Етігіңіздегі ой өрнек нені бедерлеп тұр, нені көрсетіп тұр? Енді бұл етікке салған ой өрнектер көбінде жаңағы жалпы ой өрнектің барлығы жақсылықтың нышаны ғой, нышанды қоюлар деп айтады. Сен енді қадамың құт болсын деген сияқты, еркін сен қадам бас деген сияқты сондай ойлардың енді бір мағынасын әкеп салады. Әйтпесе көбінде біз қайткен күнде етікке сондай ой салады деп мен тағы да кесіп айтып тастамаймын. Көбінде бұл етіктерге сол жаңағы татарлардан келген оюды кішкене қазақшалап алғанбыз. Сол ойды саламыз енді. Басқа жерде көп айырмашылық жоқ. Содан кейін мына бізде ою болса қазақтыкі, оюдың бәрі біздікі деп біз тағы да өзімізге меншіктеп алуға болмайды. Неге десеңіз, мен жақында Чанхайға бардым, Кореяға бардым. Оның барлығында оюлар тұр, қазақтың ою тұр. Құрылыстардың андай әдемі тартып салып қойған киім-кешектерінде де бар. Содан Түркияға барсаң, Түркияда да бар. Сондықтан оюдың ол чегі жоқ, четі жоқ, ол өнердің дүниесі, сондықтан бүкіл елде бар. Сонда және мен бағана оюдың түрін айтқан кезде бір оюдың түрін айтпай кетіппін. Енді есіме түсіп жатыр. Мына достастық деген оюлар болады көбінде. Бізге шеттен кіріп келген оюлар. Мысалы, қаджари жаңағы түркмен теру, аштархан теру деген оюлар бар, кежим теру деген. Оның барлығы қалай дегенде біз мына бауырлас елдер бар, түріктектес елдер бір-бірімізбен, мысалы қазақтың тарамаған жері жоқ қой, дүниенің төрткіл дүниеге тараған халықпыз. Содан бір-бірімен мысалы кезінде қыз алысқан, қыз беріскен, сол кезде қызға жасау келген, сол жасау келген жасаудан уай қыздың жасауын көрейін деп кәдімгі біздің қазақ енді сондай қызықшыл, сондай дүниені құмартып көретін халық қой, енді әдемілікті көрмеске деп. Сондықтан соларды көрген, содан сол келген жасаулардан көп үлгі алып жаңағы тарап кеткен. Мысалы мен өз басым, мен енді негізгі мен тоқитын өнерім алаша тоқу өнері. Мен өзім жалпы осы алаша тоқу өнерін әлемге танытып, ЮНЕСКО-ның сапа белгісін де алдым. Қаншама алаша тоқып, үйретіп жүрмін. Сол алаша өнерімді мен қатты зерттедім, оған салынатын оюларды қатты зерттедім. Содан кейінгі бір айтатын дүние, бұл алаша өнері деген бізге жалпы сілемі жеткен ғана өнер. Бұның бізге толыққанды жеткен жоқ. Неге? Біздің ата бабамыз тоқыды. Көбінде мына оны енді жасыратын ештеңе жоқ. Ең көп керемет тоқығаны мына кіші жүздің адайлардың ішінде мына
жаңгы Түркменстанның қазақтары көп тоқыған. Жалпы Түркмен халқы өнерге өте қамқор көп қойған ғой. Сондықтан Түркменстанның, Қарақалпақстаннан келгендер, содан кейін Қытайдан келгендер, Моңғолиядан келгендер, ал жергілікті халықта да мен жоқ деп айтпаймын. Жалпы бұл батыс деген ең Қазақстанның өнердің ордасы. Мен өзімнің дос батысқа келуім сол соған бірден бір әсер етті. Өзім осы кигіз үйдің барлық енді жасалу жолдарын оның қалай зерттеп жүргенмін. Содан кейін мен батысқа мені шақырған кезде мен құбағып келістім. Неге десе, менің ол үйткені жаныма өте жақын. Осы батыстың өнерін көргім келді. Батыстан мен өнерді танығым келді. Сондықтан мен келдім. Сонда көбінде мына Ақтау, Атырау, осы Ақтөбе, сон әр өңір өзінің ерекшелігіне байланысты оюды көп қолданады. Мысалы, батыста көп қолданатын ою гүлді жапырақты тульпан. Қызғалдақ, ол өйткені осы Ақтөбеде, Атырауда ең бірінші тульпан өскен екен. Сондықтан сонда көп қолданады. Оны да мен ерекше атап айтқым келеді. Одан кейінгі жаңғы өнер дегенде, өнердің ішінде біз тек қана қазір бізде не алаша бау, басқұр деген ұғым қалды. Бірақ оның ішінде, алашаның ішінде қажар теру, кежім теру, орап теру, жаңағы 200 деме, түкті теру деген қаншама түрі бар. Оның барлығын біз... Бұланы өзінде көрсетіп жіберсеңіз, қаншама не жатыр? Мына жерде мен осындай көрсетілімге дидактикалық материал ретінде түскегіздің, кішкентай түскегіз жасадым. Бұл жерде түскегізге мынандай дөңгелектерді салып, ортасына ашып қояды екен. Ол неге жалпы кейбір адамдар түсіндіріп жатыр да, енді барлық адамның айтқанына сене беруге болмайды. Бір адамдар айтып жатыр, мына түскегізді адам қанша бала туады, сонша салады деп. Ол мүлде қате. Бұл түскегізді қыз деген күйеуге бармай тұрып салады. Оған 18-23 мысалы көп ойлар салына 9-дан жоғары. Сонда күйеуге бармаған қыз мен 18 бала туамын деп ойлай салмайды ғой. Сондықтан үйтіп айту қате. Мен сол үшін мен мынаны жалпы жүрген жерімде осындай сұхбат бергенімді көрсетейін. Бұл дөңгелек деген өзі қазақтың бір мына шаңырақ, е? Қазақ дөңгелекті жақсы көрген. Қазақ жалпы төртбұрыш дүниеден шыға алмайтын, тұйық дүниеден қашқан дөңгелек деген қасиеті шексіздіктің белгісі, біздің шаңырағымыздың белгісі. Содан кейін жер шарында дөңгелек деген сияқты дөңгелекті өте қатты жақсы көрген. Сондықтан осы дөңгелекті көп сап, сол мына мен біз жер шарында өмір сүріп жатқан енді ұрпақпыз, өсіп өнеміз деген мағынада салған ойлар. Мұны да дидактикалық материал ретінде пайдаланып отырасыз, иә? Бұл мен деген мен өзім ескерткішім қып, енді мен ертеңгі күні ұрпақта мен осындай шебер болдым деп, менің ұрпағым болса да, біздің анамыздың тоқыған деп әр заттың мынандай мен кішкентай нелерін алып қалдым. Мынаны өзі жасап та үлгерген жоқпын. Кейбіреулері үлкен бойымен кетіп қалады сатылып. Ал мен мына болған енді өзімде қалған дүниелердің естелік қып міне алып қалдым. Мысалы, міне жерде мынау қажар теру, мынау орап теру, мынау міне жаңағы қалы теру деген түрі. Енді міне жерде мынау түкті теру түрлері көп. Міне жерде 200 деме қарап отсаңыз, мынаның екі жағы бірдей. Сіз мынаның оң бет, сол бетін айыра алмайсыз. Міне мына жағда бір, мына жағда бір, мынау да сондай міне. Түстің үйлесімі дегенді қалай түсінген қазақ халқы? Түстің үйлесімі деген бұл өте қажет дүние. Жаңғы оюды салу, оюды орналастыру деген жерде, мысалы, түс ең керек дүние. Неге десең, мысалы, қазақ көкті аспанның белгісі, қызылды қуаныш шаттықтың белгісі, қараны жердің белгісі, ақты байлықтың молшылықтың белгісі деген сияқты жасылды көктің белгісі, өсудің, өнудің, көбеюдің белгісі деген сарыны болғанда бөлінудің, ажырасудың, уайымның белгісі деп көрген. Сондықтан сол түстерді жақсы пайдалана білген. Жаңғы оюды пайдаланған кезде оның түсі де маңызды. Сен мысалы қай дүниеге қандай ой салып отырсың дегенде, мысалы ақ пен қараны көп қолданады біздің қазақ. Неге ақ пен қараны көп қолданады? Ақ пен қара деген, ақ деген мысалы байлықтың, барлықтың, адалдықтың белгісі. Қара деген ол да өмірдің көлеңке белгісі, е? Бірақ ол да салтанаттың белгісі. Мысалы, әртүрлі солай әркім өзіне байланысты қолданады. Сондықтан ақ пен қара жарысар, аққа құдай болысар дейді қазақ. Сонда ақ пен қара ол айқасып тұру деген ақ боп өте өмірінің бәрі шаттық боп адам тасып кетпесін, а өмір өте көлеңке боп мүжіліп қалмасын, екеуі өмірінде алмасып тұрсын. Екеуінің бірақ та ағы көп болсын деген мағынамен көбінде ақ пен қараны көп қолданады. Бұл Капқызы, жалпы ұлтымыздың бұл ойы өрнегін жарты сағатты хабардың ішіне біз
Мүмкін емес, айтып жеткізу сондықтан алдағы хабарларымыздың бірін бұл тақырыпқа қайта оралатын боламыз. Жалпы ой өрнек болсын, ұлттық киім болсын, бұл тек ұлыстың ұлы күнінде, Наурыз кезінде емес, науқандық шара болып қалмауы тиіс. Бұл жыл 12 ай өзіміздің ұлттық болмысымызды жоғалтпаймыз десек, бұл тақырыпқа біз үнемі қайта оралып отыруымыз керек. Жоғарыда айтып өткеніміздей, ой өрнек бұл тек қана әсемдіктің нышаны емес, бұл тұрып тұрған тәрбие, бұның философиялық мән бар екендігін біз білуіміз қажет. Сондықтан сізге әңгімеңізге рахмет айтамыз, құрметті көрермендер. Осымен біздің бүгінгі сұхбатымыз аяқталды. Студиямызда қонақта болған белгілі этнограф Бұл Кәпқазы. Мен сіздермен қоштасамын. Эфирде жүздескенше сау болыңыздар.